Танымал әнші жайлы жылдам ақпарат тарады. Барша қазақ елі көрсін, білсін, хабардар болсын. Ассалаумағалейкум, армы қазақ! Арнамызға қош келдіңіздер! Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең біріншілерден болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін басыңыз. Айқын Төлепбергеннің сахнадағы қылығы көптің назарына ілікті. Әнші сахнаға плакат ұстап шыққан тыңдарман арнайы шақырып алып, бетінен сүйген. Әнші Айқын Төлепбергеннің соңғы концерті көптің арасында қызу талқыға түсті, деп хабарлайды айқын.кз сайты. Әнші сахнаға плакат ұстап шыққан тыңдарманын арнайы шақырып алып, бетінен сүйген. Осы сәт кейбір көрермендердің наразылығын туғызды. «Бөтен қызды сүйгені қалай? Жас қызға неге жабысады? Жынды екен ғой мынау» деген пікірлер әлеуметтік желіде қарша борауда. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де осыға ұқсас өзге де ақпараттар сіз үшін қызықты болса, арнамызға жазылып, лайк түймесін басыңыз.